Оппозициялық көзқараста саналатын ашық алаң газетінің басындағы соңғы жағдайды әріптестеріне баяндау үшін газет ұжымы баспасөз мәслихатын ұйымдастырды. Журналистердің айтуынша, Алматы қаласының әкімдігі газет үстінен әкімшілік іс қозғаған, шенеуніктер газеттің шығу жиілігі бұзылды деп тапқан. Ал басылым өкілдері болса, дәл сол уақытта жазғы демалысқа кеткендерін және бұл туралы газет бетінде хабарлағандарын айтады. Шайға жауап тастау деген сөз ол газетті мүлдем жауап тастаумен бірдей. Қазіргі күз кезінде тираж таралу нақты өсетін кезде, жаңағы қоғамдық саяси өмір қызған кезде үш айға жабу деген сөз ол газет үшін енді былай қарағанда өліммен пара-пар дүние. Газет ұжымын қолдауға келген әділсөз сөз бостандығын қорғау ұйымы бұл жағдай ерекше қатаң бақ туралы заңнан туып отыр деп санайды. Белгілі қазақстандық құқық қорғаушы Евгений Жовтис болса, себеп салдарды заң баптарынан емес, саясаттағы мүдделер мен текетірестерден іздейтін болған. Это не имеет никакого отношения. Оның ешқандай халықаралық нормаға, заңдылыққа қатысы жоқ. Бұл тек саясатқа ғана қатысты. Өтірік көз жұмбайлыққа бармай қояйық. Бұл саясат. Саясат аясында қандай да бір басылымды қақпайлау немесе жабу туралы тапсырма бар. Ал әрі қарай жолдары қарастырылады. Демалысқа кетті. Меншік иесі құрылтайшының орнында тұр немесе көрсетілген тираж дұрыс емес дегендей экзотикалық уәждер қолданылады. Ушли в отпуск или собственник вместо учредителя. Или тираж. Ашық алаң газетінің арнайы шығарылымы да дайын болды. Енді мына бума газеттер тарату нүктелеріне, одан әрі оқырмандарына жол тартпақ. Ал газет ұжымы болса, бұл осы газеттің соңғы нөмірі бола ма деп қауіптенеді. Егер солай болған жағдайда оқырмандарына жаңа газет, саясат алаңы трибуна газетін ұсынбақ.